오라고 해서 좋기도 했지만 당황스럽기도 했습니다. 2017 жылдың 15-17 ақпан аралығында Шымкент қаласы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде Назарбаев зияткерлік мектептері дербес білім беру ұйымы филиалдарының педагог кітапханашыларына арналған оқушылардың шығармашылық және интеллектуалдық дамуын қалыптастыруда оқу сауаттылығы дағдыларын жетілдіру атты біліктілік жетілдіру курсы ұйымдастырылды. Оңтүстік Кореядан арнайы шақырылған сарапшылар Сеул қаласындағы Шинмок орта мектебінің педагог кітапханашысы Чон Бора мен Сонго қыздар гимназиясының кітапхана бөлімінің меңгерушісі Идок Чу 3 күн бойы еліміздегі 20 зияткерлік мектептің педагог кітапханашыларына түрлі тақырыпта дәрістер оқыды. Аталған семинардың мамандарға берері көп деп ойлаймыз. Өйткені біз кітапханашылардың жұмысын жан-жақты талдап, оқу дағдыларын арттыруда, кітап фестивалін ұйымдастыруда көптеген әдіс тәсілдер туралы айттық. Сонымен қатар біз теориялық сабақтар емес, практикалық жұмыстарға мән береміз. Өйткені кез келген педагог кітапханашы көріп үйренгенін болашақта өз тәжірибесінде қолданып, өзгелерге үйрете білуі тиіс. Аталған іс-шара пән мұғалімдерімен шығармашылық ынтымақтастық бағыты мен оның практикасы. Бұл фестивальді ұйымдастыру мен жоспарлау, өткізу, мультимедианы пайдалану әдістері және практикасында мәселелерге арналды. Шетелдік сарапшылар суретті пайдалану арқылы әңгіме құрастыру, мұғаліммен өзара қарым-қатынас орнату, кітап фестивалін өткізуді жоспарлау, педагог кітапханашылар жұмыстарының бағыты барлық ресурсты пайдалану, кез келген оқуды қолдау тақырыбында дәрістер оқып, кітап оқуды қызықтырудың заманауи әдістерімен, тәжірибелерімен бөлісті. Кітапхана бұл тек қана белгілі бір ақпаратты алып қана қоятын емес, бұл зерттеу орталығы. Кітапхана бұл біздегі мынау функционалды сауаттылықты, ақпараттық сауаттылықты, зерттеу сауаттылығын дамытатын, көптеген сыни ойларды мынау сыни ойлай алатын, креативті ойлай алатын, көптеген осындай дағдыларды үйрететін орталық. Сондықтан да осындай жан-жақты заманауи талапқа, бүгінгі заманның 21-ші ғасырдағы мектеп кітапханасының талабына сәйкес болу үшін біз осындай арнайы семинарларға көптеген мемлекеттерден осындай тәжірибелі мектеп саласындағы жұмыс жасап жатқан кітапханашы мамандарды шақырамыз. Семинарға қатысқан Шымкент қаласы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің кітапханашылары кураторларынан бөлек өзге де қатысушылар енді үйрен білгендерін өз тәжірибелерінде қолдануға ниеттеніп отыр.